мынау келіндер бәріне қуаныштармен ортақтасып, сырттағы, ауылдағы бәрін бас қосып отқандарыңа рахмет, шаңырақ иесіне. Келіншектерге рахмет. Алладан күшті условияда отырасыздар. Жасаватқан тойымыз ол болсын. Алла ауыз бітірікпен аяқтайық. Бәрін аман есен осындай әдемі қалпымызда жүре берейік. Айбарша. Омарова Айбарша. Ерланның артында отыратын ба? Иә. Мен қанталасым Айгерім ғой. Olmayın. Шиттер. Давай. Тұрсынкүл. Ықыласова Тұрсынкүл. Мен фамилиясына дейін білем ғой, бәрін білем. Бұл жерге келген Айбаршаға рахмет. Қыздар, жігіттер, бәрілеріңе рахмет. Бақытты болыңдар. Балдарыңның, қыздарыңның қызықтарын көріңдер. Аумин. Денсаулықтарың мықты болсын. Сол шауып жүре беріңдер. 20 жылдығымыз құтты болсын. Әрдайым бақытты болып жүре берейік. Сіздерге рахмет. Насихат саған да рахмет. Көп сыйлап шақырылатсың. Құтты болсын. Менің жолымды берсін. 7 баланың әкесі бол. Бақытты болыңдар. Сіздерге де рахмет. Көп. 20 жылда аман есен өткізейік. Аумин. Ықыласова Мөлдір ханым бізбен көп оққан жоқ. Семьялық жағдайына байланысты көшіп кетті. Сонда да бізді ұмытпай, ортамызға келіп, ат салысып, көңіл ризашылығымен білдіріп атқан сізге рахмет, алыстан келіп атсаңыздар. Иә, істетіп атқан сізге рахмет. Мөлдір. Иә, келесі сөзге деген өзіңізге берейік. Балдардың келіншектерін Амин. Алла сыйласын, өстіп сыйлап күтіп алып атқандарыңызға көп рахмет. Алладан қайтсын бәрі. Тек осындай жақсылықта кездесейік, 20 жылымыз құтты болсын, сәтті өтіп бәрі. Бізге аман есен қайтайық деймін. Біріншіден бүгінгі жиналатқан сіздердің 20 жылымыз құтты болсын, аман есен 20 жылдыққа жеткізген Аллаға шүкір, рахмет. Шүкір Аллаға. Келесіде 30 жылдыққа 4 бөліміз жібер оқып аман есен жетейік. Насихат кішкентайын бауы беріп құтты болсын, шаңырағы осылай шаттыққа толсын. Алдағы 20 жылдығымыз күшті, абыроймен Амин. бақытты болайық, бар болайық, болсын, алып қояйық. Бір жерде отыруға болмайды. Иә, бір тупойдың қасына бір оқитын да оқы. Екі жақсы оқиды, отличниктер отырмайды екен. Мен қатты оққанмын деген. Иә, сол кезде сол бірдеңе болды, иә? Бір тупойдың қасына бір грамотный біреу қоспайтын. Сол бұнаның тупойы мынау. Айгерім арқасында айтса да бірақ ше, еркінші Айгерімнен өліп тая жейтін, пас тая ше. Құрт әкеп береді, пара береді еще. Айбарша Айгерім. Не алып берейік ба? Әйелді алдырайық ба?
20 жыл ниеттерің қабыл болсын жігіттер. Кенжебек. Ауылдағы тәтелеріміздің арқасында блок басылайын деп жатыр. Қожа қолын бітер. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم Bir klasta tatut hep ısıyı düşkendiz Bir sınıftan bir sınıfqa birge göçkendiz Tülü düşüp sol mektepten Şanjakka ketip 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз Ортамызда Қызылордадан сонынан комиссия алдырып отырмыз. Жақсы деген бағасын беріп отырмыз. Ауыл әкімі мынау қанат деп. Ауыл әкімі. Мінекей. Қожекең бар басқа ұйымдастырушылар. Сандуғаш келін бала. Қуанышбай. Ерлан. Мың болсын ал бәрі 20 жыл. Еске алысып әңгіме қып бала күндерді Класс болып қыдырған айлы түндерді Бірің ана бірің әке болғандарыңмен Жүздеріңде әлі тұр балалық белгі Содан бері 20 жыл уақыт өткенмей Өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде Қайғылындай тебісіп бірге оқыған Енді міне кездестік қайта мектепте Содан бері 20 жыл уақыт өткенмей Өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде Қайғылындай тебісіп бірге оқыған Енді міне кездестік қайта мектепте Келдіңіздер 88-дің 20 жылдықтары. Шүкір Аллаға бәріміз бір-бір мамандықтың иесіміз. Сіздерге рахмет басымыз дейді. Рахметіміз айтамыз. Қыздар жағы өз орындарында тапқан мұғалімдер бар, дизайнда бар, медсестрада бар, врачта бар. Жігіттер жағы да кәсіби маманның бір-бір иесі. Оның бәрі сіздер мақалады. Мектеп басшысы сізге де рахмет осындай
алпауыт жұмыс жасалғаныңызға біздің мына көрмегеніміз жайында сыйға тартылған арда болса жоқ бізде ол кәдімгі жарық қала емес бізде жалпы мектеп ұлттық жоба ұлттық байланысына арналған жоба ерекше жұмыс ары қарай қолымызда келгенше 30 сыныпқа келгенше біраз жұмыстарымыз бар соны атқарамыз деп ойлаймыз көмегіміз ертеңіміз ауылға екінші мектепте ләззат берджаров осы ауылда ал құрметті мектеп басшысы, алтындай ұстаздарым, алтындай сыныптастарым, бірге оқыған құрбы құрдастарым, осындай жерге бізге Алла бүгін бұйыртыпты, нәсіп етіпті, мектебімізге келіп басымызды сұғып, бір-бірімізді көруімізге, ұстаздарға тазым етуімізді Алла бүгінгі күнге нәсіп етіпті. Бұған шүкір күнімізге мыңда бір шүкір айтамын. Біз осы мектеп табалдырығын осындай кішкентай ғана бүлдіршіндер болып біз мектеп табалдырығын аттағанбыз. Сол күнім есіме түсіп, өзім біртүрлі толқып тұрмын. 2005 жылы осы мектеп табалдырығынан аттап, 2025 жылы биыл мінекей 20 жыл болыпты. Көзі ашып жұмғанша 20 жыл болыпты. Кеше ғана осы жерден ұшып, бүгін келіп тұрған сияқтымыз. Уақыт деген сынға неге өте шықты санап отырсақ, бұл сыныптастарымызды да әр жерге шартарапқа кеткен, әрқайсысы бұл сыныптастарымызды да басын құрау жинау оңай болған жоқ. Бұл сыныптастарымызға да басымызды иіп, алғыс айтамыз сіздерге де. Мыңда бір рахмет. Бұл мектебімізге деген, ұстазымызға деген құрметіміз, қабыл алыңыздар. Енді ұлттық құндылығымызды дәріптеу мақсатында деп айтып жатыр ғой ағайымыз. Бұл ұлттық құндылығымызды дәріптеу мақсатында енді президентіміздің жобасы ғой. Сол мақсатта біз ойласақ келе мектебімізге осындай тамаша жарты ағаш үйді сыйға тартуды біз өзіміз ұйымдастырдық. Қабыл алыңыздар, аздай болса да көптей көріңіздер. Көрегенділігімен осындай тамаша керемет шәкірттер тәрбиеленіп өсіп шыға берсін, қарқынды жұмыстар жалғасын табай берсін. Біз алдағы уақытта да әлеуметтік желіден де, газеттерден де осы мектебімізді іздеп отырамыз. Сіздің мектеп қай жерінде бар екен деген сияқты. Сондай көрсек қуанамыз. Мінекей біздің фейсбукқа да сіздер осы Абдразақов атындағы мектепке де келіп алған, қандай жаңалықтар бар, не істеп жатыр мектебім деген сияқты. Енді бізге ыстық қой. Мысалға мынаның бәрі көз алдымызға елестеп, тесік-тесіктің бәрін білеміз мектептің. Соның бәрі бізге ыстық. Сіз айтып жатырсыз ғой енді. Спорт залы ремонтқа деп. Сол ремонт болмағанның өзі бізге күш берді. Мектебіміздің бала күнімізді еске түсіреді. Өзіміздің киінетін жеріміз, мысалы қандай күшті. Ашаққа бар ойнаймыз. Әсер аламыз өзіміз. Мысалы кешеде Астананың неларымыз өзгермеген тек раквиналары тұрған екен де жерде. Сондай ыстық, күшті, керемет. Рахмет сіздерге. Денсаулықтар. Шәкірттерім, сендер қандай толқып жатсаңдар, қандай мен біртүрлі болып тұрмын дегендей, мен де сендерді көріп қатты толқыдым. Мен енді осы жас кезімізде бірнеше класстар бітірдік қой, соның ішіндегі сендерде бір күшті, сүйкімді, еске алатындай классым болдыңдар. Дендерің сау болсын, отбасыларың аман болсын. Жасап жатқан 20 жылдыққа мектепке келіп сәлемдеп жатқандарына көп рахметімді айтамын. Риза болып қалып жатырмыз. Сыртта кетіп қалмай, жерге келіп, апайларың бар, ұстаздарың бар деп айтып жатқандарына мыңда бір рахмет. Дендерің сау болсын, отбасыларың аман болсын. Қайда жүрсеңде аман болыңдар. Кішкентай болып кетіп едіңдер, міне бастарың шық болып келіп жатсыңдар. Ормандарың көбейе берсін, көбейе беріңдер, өсе беріңдер. Әмин. Жиырма жыл бұрынғы шәкірттерім әліпе мінекей көңілсіз қасиетті жұма күні
20 жылды артқа тастап, онан қалды 37 мүшел жас екен бұлар. Мінекей сондай бір кереметтей сәттерде міне өздерінің туған жерлеріне, Алтынияр мектептеріне келіп отыр. Талаптарың оң болсын. Аумин. Енді сіздер туралы 20 жыл деген бір менің жігіт болып бір азамат болатын уақыт қой 20 жыл. Аз жыл емес, онан бері мінекей әрқайсың әр жерде шаңырақ көтеріп, әр жерде тіршіліктеріңді істеп жатсыңдар, өсіп жатсыңдар, өніп жатсыңдар. Алла ұзағынан берсін. Рахмет. Енді бұл ауызбіршіліктерің почти бәрі түгел сияқты. Енді бір 4-5 бала шығар келмей қалды. Қалақа келмейтін балдар бар ішінде. Тіршіліктеріңе енді барлығы оң болсын. Қайта сендерде аман осындай қуаныштарыңды көріп, соған тілекші болып отырайын. Осындай әдемі қалыптарыңда жүре беріңдер. Аумин. Азаймай бірге болайық, аман болсын жан достарым, бала шағамыз. Содан бері 20 жыл уақыт өткенде, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Қайғынымдай келісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Содан бері 20 жыл уақыт өткенде, өтіп кетті-ау 20 жас 20 көктемде. Қайғынымдай келісіп бірге оқыған, енді міне кездестік қайта мектепте. Оқулықпен дәптер оқып жүрген сәттер, көңілімнің көркем көктемі. Мектебім киелі қастерлі мекенім, өзіңмен биікке жетемін. Қоңыраудың үні жүрегіме жылы, ойласам қуанып кетемін. Жайсаң жандар тілең мереке деп білем, мектебімде жүрген әр күнім. Өлең жырды жаттап, балалықтан аттап, даналыққа қарай беттедім. Мектебімсіз кейде болам мұңды күйде, ұшырғандай көңіл кептері. Болып мықты тұлға шықсам дағы шыңға, сенен асып мүлде кетпедім. Биіктерге қонсам, жақсы адам болсам, сенің арқаң менің мектебім. Мектебім киелі қастерлі мекенім, өзіңмен биікке жетемін. Қоңыраудың үні жүрегіме жылы, ойласам қуанып кетемін. Жайсаң жандар тілең береке деп білем, мектебімде жүрген әр күнім.
болашақты шектеп жылдар өтер реттеп біздер шыққан көктеп бәрімізді қосқан бір мектеп кетсек те алысқа жетсек те табысқа журналды тақ ұста кім бар кім жоқ бүгін старыста мектептің қоңырауы әлі соғып тұр шаттандым достарымды тағы көріп бір қанша жыл қиырда жүр баяғыдай қыздардың бәрі әдемі соңынан сұрайын.
Мен гүл берген ару бар еді сыныптастар сырластар класстастар құрдастар бұл тәтті балалықтың жалын сәлемі Esta tarde se
Аңсы шағыма барайын бағыма қосылсын билейміз Құдаларын бәрін жайлап болғасын, қайтқасын, өзің ішесің десе ағамыз айтқан екен. Бәрі қайтып кеткесін мен кіммен ішемін деп. Сол сияқты мына арасында мына жерде кішкентай күйеу балдарға, класстас достарға кішкене сұм болып жатыр өзім, кішкене тартыңқырап. Мынау енді тойға келген ішіп жеп отырайық, алдырып отырайық, жаңа кішкене қызғаныш болып жатыр деп жатырмын ғой, жаңа ағамыз қызыңқырап қалыпты да. Тойдың ортасында бір құдашаны алып ортаға биге вальске енді билейін деп жатсам музыка ұшып қалды. Сонда жаңа ағамыз тұрыпты да музыкантқа барып 500 теңге ақша беріп жаңа музыкаға қойдырып жаңа құдашаны ортаға алып келіп тағы бір вальске енді билейін деп белінен ұстап жатсам музыка ұшып қалды. Сол ағамыз таңғалды. Биге жоқ бол, биге нөл. Биледі бет жаңа қашып кетті. Ол былай ғой, ішіп алған.
Дайгелді баршаңызға мекеме жалғандар